Баршаңызға сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Арнамызға қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен қызықты видео түсіретін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Қазір біз бастайтын боламыз. Достар, бізде су жаңа робот. Жаңадан робот алдым, міне, қараңыздар, өте әдемі робот. Тамақты да істейді, үйді де тазалайды, балаға да қарайды. Айтқанның барлығын тыңдайды, короче. Қазір мен роботты қосып көрсетемін сіздерге. Мында қызыл, қызылды бассаң, мында қызыл кнопкасы бар, мында көк кнопкасы бар. Қазір мына көк кнопканы бассақ, робот қосылатын болады. Міне, достар. Сәлем, менің атым Аниса. Міне, достар, көрдіңіздер, мында Жасминтай бар, мында Жасминтай бар. Тәттіге шомылды, міне, шомылды. Достар, роботты қазір әбден жұмсайтын боламыз. Өте әдемі робот, міне, қараңыздар, күліп тұрған, айтқанның барлығын тыңдайтын робот. Робот, сенің жасың нешеде? Менің жасым 6-да. Қазір сөндіріп көрсетейін енді, достар. Достар, қазір роботты сөндіріп көрсетейін. Міне, сөніп қалды. Жасминай таң қалып қарап тұр. Қосеқан. Достар, қосып, қазір кухняны жинатып алайық, иә. Міне, бастым. Сәлем, менің атым Аниса. Достар, қосқан, қосып сөндірем, қосып сөндірем ғой, атын айта береді. Қазір тағы да сөндірем. Міне, сөндірдім. Достар, қазір енді тағы да қосып көрсетемін. Тағы да осылай «Сәлем, менің атым Аниса» деп тағы да қайталай береді бір сөзді. Міне, осылай. Сәлем, менің атым Аниса. Робот, давайте, Аниса, маған жейтін бірдеңкелер берші, аш болып тұрмын. О, өзі осылай. Робот, мұнда дайын тұрған пиццаны маған берші, жейік. Пиццаны колбасадан жеп қойған. Робот, маған су берші. Ой, достар, қандай керемет, иә, жұмсап отырған. Мынау менің өзімнің суым, ішетін. Жақсы тілектерді жазып, міне, мынадай қағазға жазып ішемін. Бұл робот соны біліп тұр ғой. Бисмиллах. Жасминтай аш болып қалғанбыз. Робот жаман көзімен қарап тұр ма, достар? Қалай ойлайсыздар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Робот, күлші, күлші, жылашы, жылашы. Ой, достар, қалай, қалай жылайды! Енді, достар, пиццамды жеп алайын. Содан соң робот, су ішші. Роботтар су іше ала ма, көрейік. Ой, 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 іше алады екен ғой, достар! Достар, іше алады екен ғой. Қақалып қалады екен ғой, иә, достар, роботта. Мен, достар, қазір пиццамды жеп алайын. Содан соң роботты әбден жұмсап, үйде жинатып алатын боламын. Достар, мына пиццаны өте керемет етіп пісірген роботымыз десем, әрине, өтірік, мен пісірдім. Аниса, Жасминді құшақташы. Міне, құшақтап күліп, күшті болып тұр. Орныңа тұр. Қазір мен мына пиццамды жеп тастайын, содан соң әбден киімдерді жинатып аламын. Үйім дейтін шашылып жатыр. Аниса, су алып келші, мынаған су құй. Жоқ, суды алып кел бері. Стаканды мына мында қой. Енді суды алып кел. Бізде Жасмин ұйықтап тұрды, жаңа ашылып қалған, ұйықтап тұрып жеп тұр. Орнына апарып қой енді. Робот, маған шоколад әкеліп бер. Ашып бер. Жей берсін. Рахмет. Робот, сөндіре тұрайық, заряды өліп қалмасын. Қазір алды жинайды. Достар, мен қонақ бөлмеге келдім. Қазір роботты әбден жұмсайтын боламыз. Мында шашылып жатқан жуылған киімдерді жинатқызамын. Содан кейін, достар, давайте трендке билеп біле ма көрейік, иә. Қазіргі тренд болып жатқан Тиктоктағы музыканы қосам, бір екі музыка қосам и билегенін бірге көретін боламыз. Достар, мен қазір роботты қосайын, содан кейін барып билетеміз. Міне, қостым. Сәлем, менің атым Аниса. Қазіргі трендтегі музыкаға билеп бер. Қалай, достар, қалай? Ой, достар, қалай, қалай, күшті ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, келесі музыканы қосайын. Давай, биле, робот, биле. Мен де билегім келіп кетті ғой, достар. В старом доме на обочине три цветка, три дочери: Аманда, Линда и Роуз. Қалай, қалай, достар, дұрыс билеп жатыр ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Чтоб забыть о времени: Аманда, Линда и Роуз. Робот қалай биледі, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Күшті биледі ма или билей алған жоқ па? Қазіргі трендтегі музыкаларға, иә, комментқа жазып кетіңіздер. Енді келесі мына мында жуылған киімдерді, шашылып жатқан киімдерді жина. Әрине. Вау, әрине дейді, достар, керемет. Міне, жинаған киімдері, достар, қалай, әдемі шыққан ба? Мына мында тұр, міне, мында тұр жинаған киімдері, мұнда, міне, күшті етіп жинаған ба, достар, қалай? Достар, мен кәдімгі күшті демалып отырмын, роботты жұмсап, үйді жинатып жатырмын, билетіп те жатырмын. Керемет просто. Ал енді жуылған киімдерді жинатып жатырмын. Содан соң Жасминді ойнатады. Содан соң тағы да тамақ пісіретін болады. Қалай, видео қызық болып жатыр ма, достар? Міндетті түрде өз ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер. Қазір жинағанын көрсетейін, қалай жинап жатыр, жинаған киімдерін көрсетейін. Достар, біздің видеомыз осымен аяқталды. Міндетті түрде өз ойларыңызды жазып кетіңіздер, лайк басыңыздар, арнамызға тіркеліп, бізге қолдау көрсетіңіздер. Мен кешкі ас дайындап жатырмын. Видеомыз сіздерге ұнады ма? Міндетті түрде өз ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Әрине, бұл видео жай ғана пранк, өтірік.